Бүгін Петропавлда Жамбыл көшесіндегі көп қабатты үйлердің бірінде өрт шықты. 5-ші қабаттағы пәтерден қара түтін будақтап жатқаны туралы хабар 101 нөміріне түс кезінде келіп түскен. Оқиға орнына 12 техника мен жеке құрамнан 40-тан астам маман келіп жетеді. Оттың шығу себебі анықталды. Үйесі пісірген тамағын жағулы тұрған газ пешінде қалдырып кеткен. Абырой болғанда бәрі уақытында сөндірілді. От ешқайда тараған жоқ.